Bugün biz akпаратка кол жеткизүү жана коомдук катышуу маселелери боюнча заң жобасын таныстырылымын өткөзөбүз. Анда курметтүү әріптестер, баяндама жасауга мәдениет жана акпарат вице-министри Данияр Рамазанұлына сөз беремин. Құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті депутаттар, ақпаратқа қол жеткізу және қоғамдық қатысу мәселелері бойынша заң жобасының негізгі мақсаты азаматтардың хабардар болуын қамтамасыз ету. Құрметті әріптестер, құрметті баяндамашы, бұл заң жобасы біздің заңнама және сот құқықтық реформасы комитетінде үлкен сынға ұшыраған заң жобасы. Неге, не себепті? Бұл әдеттегі бір заңдарға қарама-қайшы келсе бір жөн. Бұл жерде конституцияның нормасы бұзылып отыр. Атап айтқанда, қолданыстағы мынау жалпы конституциядағы 61-ші баптың 1-ші тармағында заң бастамасы, заң шығару бастамасы президентке, үкіметке және парламент депутаттарына тиесілі деп анық көрсетілген. Ал мына заң жобасындағы мына 17 прим 2-ші бабын алып қарайтын болсақ, онда бұл осы депутаттардың заң шығару бастамасын шектеу тікелей көзделген. Сонымен қатар мынау президентіміздің күшті президент ықпалды парламент есеп беретін үкімет деген формуласына негізделген бастамасына да тікелей қайшы келіп отыр. Бұл бастамаға сәйкес үкімет парламенттің алдында есеп беру керек болатын болса, бұл жерде керісінше парламент депутаттарын заң шығарушылық бастамада үкіметке бағындырып қоймақшы. Осыған байланысты не айтасыз? Біз осы комитетте де бұл мәселені кеңінен талқыладық, өзіміздің наразылығымызды білдірдік. Енді осы жерде де сіздің ресми жауабыңызды естігім келеді. Қалайша конституция нормаларын бұза отырып, осындай заң жобасын ұсынасыз отыр бізге? Жарайды. Сұрақ шыққан деу көп, ойға қонымсыз нормалар бар. Тоқтай тұрыңыз. Мен сөз беремін ғой. Енді бұл заң жобасын дайындаған бізде министрлік, сондықтан ең бірінші Данияр Рамазанұлы өзіңіз жауап беріңіз. Одан кейін әділет министрлігіне сөз береміз. Өйткені мына жерге жазып қойыпсыздар ғой. Депутаттар тым көп заң жобаларын өздері дайындағанға байланысты осындай бір норма керек деп. Даже формулировка вызывает вопросы. Депутаты чересчур активно готовят инициативные законы. Ну вот, по крайней мере, в докладе в проекте вот именно так написано. Как это можно понять? Что такое чересчур активно готовят? Но это право законодательной инициативы. Как вообще можно дұрысқой отыр Абзал Темірғалиева? Қалай бұндай мәселені мүмкін дұрыс жазған жоқсыздар ма? Қалай болды? Осы мәселені түсінейік. Рахмет. Негізі бұл норманы қабылдар алдында біз осы ақпаратқа қол жетімді жөніндегі саланың бәрін қарап көрдік. Сонда негізі осы депутаттардың заңнама бастамаларын жасар алдында осы бұқаралық ақпарат құралдарымен, осы кімдермен, үкіметтік емес ұйымдармен, белсенділермен талқылау мүмкіндігін беру ретінде ұсынған болатынбыз. Осы нелерді ғана көздедік біз. Депутат Заитов Ринат Рифхатұлы. Рахмет, құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті қатысушылар. Менің үкімет мүшелеріне айтарым бар, құрметті Данияр Рамазанұлы, Алма Қайратқызы және тағы басқалары. Сопсы Матаевта жақсы сөз бар. Ақылдыны билегін келсе, ақымаққа қамшы беріп қой дейді. Сіздердің мына заңдарыңыз қашып құтыла алмайтындарыңызды білгеннен соң қуып қорқытпақшысыздар ма деп ойлап отырмын да. Жеке талқылайық. Қазіргі 8-ші шақырылымның белсенділігіне қарай өткенде оны премьер-министрдің өзі де айтты. Парламент тым көп алады өзіне деп. Бұл үкіметке жұмыс істеуге бөгет жасап отыр. Жұмыс істеу деген тырнақшаның ішінде, халықтың игілігіне емес. Ашық нормативтік құқықтық актілер порталында депутаттық заң жобаларын жария талқылауды өткізу дейді. Жақшаның ішінде үкімет қорытындысын ескере отырып дейді. Үкімет қорытындысын ескеретін болса, қалғанының неменеге қажеті бар? Ақыры қорытындыны үкімет беретін болса. Екінші, депутаттық бастамалардың бизнеске әсерін бағалау дейді. Бизнеске әсер ететін, мына теріс әсер ете ме? 98 депутаттың жартысынан көбі бизнестің жілігін шағып майын ішкен адамдар, мыңдаған адамдарға жұмыс берген адамдар. Енді кел бизнеске әсерін. Бизнеске әсерді осы жерде талқылайды. Бизнеске теріс әсер етіп жатқан жайлы мектеп жобасының ақшасын әлі бермей жүрген Самұрық-қазына мен мына
şağın orta biznes, ülken biznesin jarın alğandan başka dım bitirmeyen atam eken şığar parlament emes. Osı jağın eskerseñizder. Al aşıktıkka keletin bolsaq, onda en birinci aşıktıkta kazirgi sotталып jatkan koğam belsendilerinin sotunan, kümendi sot proseslerinin, hükümette istelinip jatkan özgörüslerden, sosun oblıs äkimderinin ayına joq degende osı jerge bir esep beruünen bastayıqşı. Aşıktıkta. Belki sol koğamga jaqsılau äsir ететин şar. Sonan kiyin, kurmetti äriptestir, biz de kazir Kazakstan'da jaña koğam kuramız, dürüstalamız dep jatkan kezde özara tartısıp, mınandai bir-birimizge minez körsetin zañdar kişkene külkülü dep oylaym. Rahmet nazarlaryñızga. Jaqsı, rahmet. Endi bul usunus retinde go, sıraq emes go. Tansavle Abdumalıpova, deputat Serikov. Rahmet Asqat Qanatulı. Докладчикке де және де заң жобасына да айтарым. Я, негізгі акцентіңіз мүгедектігі бар тұлғалардың құқығы деп айттыңыз. Я, соларға жағдай жасау керек деп айттыңыз. 20-дан астам норма бар. Бірақ мүгедектерді марионетка қылмаңыздар. Мүгедекпенен не надо прикрываться. В процессе, чтобы сделать условия для лиц с инвалидностью, вы нас, вот от имени инклюзивного парламента я говорю, вы нас перед нашими коллегами делаете виноватыми.